солтүстік қазақстанда газ тапшы облыста 120-ға жоқ газ құю бекеті бар олардың басын бөлігінде сөйтілған отын талонмен ғана беріліп жатыр өңірдегі сұранысты толық қанағаттандыру үшін айна орта есеппен 5 мың тоннадан астам газ қажет только қаларалық автобустар мен балондарға ғана құюға рұқсат қазір оның өзі таусылып қалды басшылық сұйық келесі партиясы жұма күні ғана келетінін айтты газ тапшылығы қыркүйек айының ортасынан бері жалғасып келеді бағасы өзгерген жоқ сөйтілған отының 1 литрі 81 тенгеден теңгеден саудалануда облыстық әкімдік өкілдері бірер күнде өңірге газдың кезекті партиясы жеткізілетінін айтты Терскеге көгілдір отын Павладар және ақтөбе облыстарынан тасмалданады на месяц. энергетика министрлігі қазан айында біздің өңірге 5400 текше метр сұйытылған газ бөлді осы уақытқа дейін оның үштен бір бөлігі жеткізілді сұйық отын элеваторларға кетіп жатыр олар дәнді және майлы дақылдарды газбен кептірет. сұраныстың артуына байланысты қосымша 2000 текше метр газ қажет бірақ министрлік әзірге оның 25 ғана бөлді